біз қандай жағдайда анасыз күн көрісіміз жоқ мінекей. Еркек анадың ана сүтінен ақыл алады, білім алады. Еркек сол әйелінің мынау осы төсектен сана қуатын етегінен алады. Баланы 2 жасқа дейін емізген 40 күнде ақыл туады дейді ғой. Еркек қанша дегенмен қыздан ақыл төмен болады. Қыз баланың ақыл жоғары болады. Қыз бала алат бала кезінде. Бала кез болсын, қандай болсын, тез ер жетеді, күйге шығады, бәрі айналған күйеуінің де тәрбиесі әйел болу керек. Қазақта солай болған. Ең бекерден бекер төлеу атамыз сондай келін іздемеген ғой. Маған дана келін керек. Өйткені мен баламды тәрбиелеуші болу керек деп. Біз солаймыз, біз 40-қа келгенше Шыңғыс хан да өзінің жан. Иә, солай. Сол сондай әйел, иә, өзінің әйел. Біз сол мен өз басымнан өтті. 40-тан кейін қарасам, мен әйелімнің ақылымен өмір сүрдім. Базардан мына киім саған ұнайды дейді, соны киіп аламын. Мына тамақ ұнайды деп пісіріп береді, соны ішіп аламын. Сосын кейіннен қарадым да, мен өзімнің өмірім болмағанын көз қарасым болмапты да. Барлық нәрсені әйелімнен сұрайын, ол былай дейді, соны орындаймын. Мен автоматты түрде соны орындайтын болыппын да, орындаушы болыппын. Сонан кейін 40-тан кейін есім жинадым да, мен қарама-қаршылығыма қайшылық басталды. Әйеліме не көрді, қайшылық басталды. Сен неге менің айтқаным істемейсің дегендей болды да. Екі ұрыс керіс басталды шынымен. Үнемі ұрысымыз. Осы неге? Мына рухани жаңғыру деген сол қазір осында көк оттың басын бәрін ұрыс керіс. Осында неге? Мына ол әйел таза болатын болса, еркектерді ұрықты, еркек арқылы ұрық беріліп отырады. Мінекей, Алланың қуаты осы еркек арқылы беріледі. Сол еркекті өзінің ұрығы төсек арқылы оны етек таза болу, аяқ таза болу, қол таза болу, ешқандай денеде мына жан-жақтан сасық іспен жалғанатындай оны жабық болу керек. Сол уақытта ол сасық есті әйел қортады неке. Онда альфа-бетті гамма сәулесі бар еркектің ұрығында. Сол альфа-бетті гамма сәулесінен бар сана қуатын жаны шарап дейді мінекей. Шарапшым деген нәрсе соны крицоген түрінде еркекке қайтып береді әйелден. Сол шарапты алғаннан кейін еркектің басына ол желкесіне барады да, еркектің мынау жетелігі артады, ойланады. Жетелігі артылғаннан кейін еркек өзі әрі қарай ізденіп сана қуатын еркек жинайтынына етектік сана дейді. Жете дегенді етектік сана деп атаған қазақта. Осындай жағдайда қазір осының бәрі үзілгеннен кейін енді әйелдер керінше бізге басқа қана қара қуаттарды беріп жатқаннан кейін еркектер қазір жынданып жатыр. Сондықтан еркектерді мәңгіт қылу мынау осы әйелдердің қолында тұр да. Сол 19 сан мен 11 әйелдің қанында дінмен байланысты. Біз 19 деген ол сынақ, сонан өтуіміз керек. 11 алған 8-і енді ол немен байланысты? 8 біз 8-ші мартын неге тойлаймыз? Әйелдер күні деп. Қарашы, мына Еуропадан келіп отыр ғой. Сол 8-ді 11-ге қос, 19 шығып, 8 деген қазақта бар 8 сері дейді. Ол сосын мына 8 мына қазір біздің бұрынғы қазақта 8 бен 13 пен сөйлеген. Сөздің пайда болуы 8 түйсік сезіммен байланысты мінекей. Бұл сөз мына діл қуатынан пайда болады. Біздің сөз өнеріміз қазір бір-біріміз ұға алмайтын болдық. Ана бал жас балдар жынды сөйлеп жүр ғой. Хайуаншаны осының бәрі не? Ділінен ол. Ол еркектен емес. Баланың сөйлеу қабілеті, қасиеті, ұғымдылығы әйелмен байланысты болады. Ананың сүтімен байланысты болады. Сүйте-сүйте еркектің бұны тазарту арқылы еркектің сөз үзіледі мінекей. Міне, ақыл толады, сөз үзіледі. Қазіргі жағдайда біздің қарап отырсаң, Назарбаевтың да кезінде білмейміз ғой, қазір екі ортада жатқан шығар. Назарбаевтың да сөзінің бұзылуына біздің сары анамыздың зиян тиді. Ол қана суға түсіп кетті жалаңаш, бәрін жинатты да балтты осылай қана екіміздің Назарбаевқа қалды, басында жақсы бастап еді, кейіннен есін ауыстырып жіберді, дүниеге салды. Бұл кімнен? Бұл сарадан мінекей. Бұны болса да бәрі мен айтпаған, менде ертең біздің болашақ зерттеуші мына жастар бәрі оны зерттеп оны жарыққа шығарады. Сонан кейін барды да мінекей хандардың кезінде 300-ден тоқал алып берген, оның бәрі кезінде текті болған, осының бәрін қадағалап отырған билер, осындай қанда қан азбаған. Кезінше біз қазір биліктердің азуының себебі осында ұрықты тазартып беретін әйелдер жоқ. Ел билікті де аздырып атқан әйел, біздерді де деп атқан әйел, ал енді оған қарсы шығатын қанда ғылымы бар деген, бұна 10,000 еркек қазақта бар ғой мінекей. Кәнгі атқа қонып қарсы шығатын еркектер қазір осылардың өзі байлықтың соңында, өздерінде қаранда бейбараттық бір дүниеге байланып қалған. Біреу ана бір керемет бір жаңалық ашты, мен ғалым болдым, осы жетеді деп, сонымен масайрап кеттік мінекей.
Бұл жерде бәрін ұмыттық қазір. Халықтың, ұлтымыздың, болашағымыздың, жастарымызды ертең алды не болады дегенді біз ұмыттық. Сүйтіп отырып біз енді жерге құмарымыз, айтам біз жеріміз сатылып атыр деп. Жерді біз өзіміз саттық ағайындар. Біз арымыз сатқандан кейін бізге жерді өзіміз азырайды. Ол не? Кешегі Шыңғыс ханды Маңғол деп осы уақытқа сатып келді. Рас қой. Қазір енді Шыңғыс хан қазақ екен бізге орыстың өзі дәлелдеп бергеннен кейін біреу аузына құм болғандай. Мақтану жоқ, іздеу жоқ, ең болмаса біз ескерткішін қояу деп айтатын әңгіме жоқ мынеге. Біз неге өзінше ескерткіш, атамыздың ескерткішін неге қоймаймыз деген бірде бір әңгіме жоқ. Отырар кітапханасы деген осы Назарбаевқа айтасың деген сол қалпымадан оған қанша айтсам бірде бір жоқ. Енді айналып келіп кешегі Абылай хан атамын 4 жылдан бергі мен арманым еді. Оны қанша жылдан бергі осы Астанаға келуіме де осы Абылай хан атаның басын көтеру себепші болды. Сүйітіп жүріп енді кеп тақап тірелген кезде қазір төрелерден де басқаларында бірде бір хабар жоқ. Ауыздарына тас салып алғанда үн-түнсіз жатыр. Оған қарағанда біздің топтың арасында бір Ерлан деген азамат шықты. Алтыда өткенде Тәңірдің қалау қорына саған 210 мың теңге аударып жіберді. Мен енді ойладым, бір нөлді басып байқамай басып қалғанша қайтып беру керек деген мен өзіне қаттым. Мен де ойладым. Я, сұрадым өзінен, "Бұл неге аудардың?" дедім да. Сосын айтады, "Ол мен осы Абылай ханның басын көтеруге қосқан бір үлесім болсын" дейді да. Анан тыңдағаннан кейін мен өзім шүкір дедім да, Құдайға шүкір. Міне. Қанша деген ал өзі ол анау айтқандай бай еді, бірақ әйтеу барын тауып мен соның үлесім болсын деп. Кейбір хабарласып жүрген адам негізі. Міне көрдің осындай қолдың наматтық нәсіл ғой енді қара. А оянып атқанда мен қуаныштым. Міне осылай қазір біздің Тәңір қарау қолында бар болған әлі бір ірі қараға жетпейтін құртыда егер де біз сол қиын неге біз он шақты ірі қараның тұрса біз неге мына елбасының осыны Алла тағаланың кешірім сұрап біз құрбандық шалымызға болатын еді ірі қара. Ал әр маусымда қыстық болып жатыр осын шейін ең болмаса бізге мына егініміз күйіп кетпесін деп амалдарын жасатуға болар еді да жан жаққа. Бірақ бізде қазір айналып келгенде тіптен мына саған тұрақты түрде ең болмаса кішкентай ғана айлық төлеп қойға оған да мүмкіндік аз болады. Әйтеуір кітап шығарып алдық оған шүкір әйтеуір. Енді сон таратудың өзіне тоқтап тұр да таратып тарамай тұр. Тегін болса да тарау керек еді, халық оқу керек еді. Өк оқушы жоқ оған. Тегін берсең ол лақтырып тастай салады. Бүйтіп айтып жатады тойларда. Төрт құбылам төл болсын дейді. Өздері біле ме екен ол не екенін осы туралы айтып кетсең. Енді құбыла дей келсе бұның енді қазір бізге бұл жағынан енді шариғат тұрғысынан алатын болса айтады о құбыла деген ол Мекке біздің намаз оқитын жағымыз дейді да. Бұл неге бұл енді біз алдымызды маңдайымызды сол Меккеге береміз. Меккеге беретін себебіміз Меккеден 5 мезгіл 7 жетіден үнемі не шығып тұрады, сәуле шығып тұрады. Оған сенің тауыңда ешқандай кедері жоқ. Ана сәулелер сол намаз уақытында тарап тұрады. Мысалы біздің қазір уақытымызда намаз уақытымыз бар ғой белгіленген. Сол намаз уақытына байланысты Меккеден сәуле шығады. Мінекей. Сол ұйықтары сол сәуле келіп тұрады. Сол сияқты бізден түн бір сағат кейін оқитын басқан солай өз Меккеден үнемі жерден нұр бөлініп тұрады. Сондықтан біз сол нұрға біз маңдайымыз қаратамыз. Бұл айналқанда бір құлшылық сәжденің құбыласы дейді. Бірақ құбыла деген оның құбыланың 48 белгісі бар негізінен. Құбыланың саны 48. Сондықтан бір жылда 48 апта бар. Ол апта, яғни ол не? Ішінде 7 күннен 48 апта бар. Қарасаң бәрі 7-ге байланысты ғой. Басты 7 періште тұр. Басты айтады да бас әуірет емес дейді. Сен басында 7 періште тұр. 7 періште. Жүректе 7 періште. Мінекей. Әруақ мінекей қолда 7 періште. Осы 7-7 арқылы пайда болады да. Осы 3-7 қазақтың да үкім боп түсті сапқа тұрған Айшаның жалауында тұр. Сонымен бірге енді бұны біз қазір түсіндіру үшін әртүрлі жан жақты түсіндіруге болады, бірақ негізі өзіміздің түсінігіміз біз орта топ мына шариғатқа дінге байланып қалған ғой түсінік соған келіп қалған. Сондықтан енді мен соған байланысты түсіндіруге тырысайын тереңін. Сол деңгейде түсіндірейік. Өйткені бұл төрт бұрыш дегеннің өзі айналып келгенде жердің өзі текше төрт бұрыш қағба. Жердің мына сызықтық белгісі төрт бұрыш болады. Сен сол бұрыштың шардың ішіне салсаң өзің белгілі бір сондай есептік жүйе шығады. Сондықтан адамның өзі біз топырақтан жаралғаннан кейін біз текшеміз. Біз төрт бұрышымыз негізі. Біз текшеміз. Текше болғаннан кейін біздің төрт жағымыз бар. Оң солымыз бар, алды артымыз бар. Міне, ол біздің құбыламыз мінекей. Әр адамның төрт құбыласы бар.
Енді сол төрт құбыланың қалай неге? Мысалы, әйелдің құбыласы бөлек, еркектің құбыласы бөлек. Мысалы, еркектің әйелдің құбыласы, әйелдің оң жағы баласы. Мына баламен байланысты. Сол жағы күйеуімен байланысты. Керінше еркектің оң жағы әйелмен байланысты, сол жағы баламен байланысты. Осылай-осылай болады да, бұл енді рухани тұрады. Бұл енді төрт нәрсеге байланып тұрады. Мына біздің көру, есту, ойлау, сөйлеу. Міне, сөйлеу алдымызда тұр, сөзіміз. Соны енді осы әруаққа байланыс. Енді біздің еркектің анда оң жағымызда үш нағашы жұртымыздың әруақ тұрады. Сол жағымызда үш нағашы жұртымыздың әруақ тұрады осылай. Қайын жұртымыздың. Сосын артымызда өз жұртымыздың әруағы болады. Осылай жалғанып тұрады да. Осылай жалғанып тұрады да, біз енді алдымызда енді ол өзіміздің өніміз, өзіміздің әруағымыз, өзіміздің бүкіл өндіріміз, тіршілігіміз ол алдымызда тұрады. Сөз арқылы бейнеленеді. Сол алдымыздан барып, егер де сен жаман сөйлейтін болсаң, сол алдыңда тұрған нәрсең артыңнан тіл көз болып жабысу дейді да. Өзің тілің сенің ана тіл көз болып басқа бала тілден кіреді дейді ғой. Сен жаман сөзден боғауыз айтатын болсаң, алдыңда сен өрісіңді ол соған былғайсын да ол артқа айналады. Қараңғылық артымызда көлеңке. Көлеңке кетіп қалады да. Сондықтан деген сонда Құранда айтты. Көлеңкенің ұзын жағын өз жағынан. Біз көлеңкені өсіруіміз керек. Көлеңкенің ұзын жағын өз жағыма алам деп Алла Тағала Құранда ескерткен. Сосын тағдайын бой ұсынушыларға берем деген. Бой деген не? Біз енді сол көлеңкемізге бойдың жарығын өткізіп отырмыз. Қол арқылы, қол ісі арқылы бізден жарық бөлінеді де, соны арттағы көлеңкемізге береміз, сол арқылы өсіріп отырамыз. Оны шәкәрім атамыз айтқан. Артыңнан сенің негерді деп қанқан болды деп. Яғни сенің қаныңнан пайда болатын нәрсе ғой. Бұл енді былай жалпы сипаттаған. Жалпы енді бұны Алланың елші былай деген. Менің деген Ұхуд тауындай алтын болса дегенде, тауға қарап тұрғанда, мына таудай алтын болса дегенде, сонда дейді, бірінші мен оң жағыма берерім деймін да. Сосын сол жағыма берерім деймін. Сосын артыма берерім, сосын алдыма берерім дегенде. Бірақ деген дейді, болашақта деген бір үммет шығады деген. Осы мен үмметімнен деген, сонда бір топ шығады деген. Олар өзінің оң жағына береді, сол жағына береді, арт жағына беретін болады деген. Алдына береді деп айтпаған. Алдына беретін, алдын бұны оны Ғиса пайғамбарымыз былай деген. Сендер дүниені, мына дүниеде жинамаңдар деген жер. Сендер көкке жинаңдар деген. Яғни не? Алдына берілген маңдай көз тағдырды ашу, сен мына алладан шындықты келтіру, сонымен сен осы шындық арқылы дүниені көкке жинау. Қазақ халқының мында екінің бірі маңдай көз ашық болған. Өйткені біз саналы халық болғанбыз да. Бала Алла Құдай сана бер, сана бала бер, бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген. Оның алдың болашы жоқ, баланың маған керегі жоқ деген. Қазіргі біздегі балаларымызда болашағы жоқ. Жоқ болашағы. Оның ертең бір атадан кейін, екі атадан кейін ба, біз оны жоғалып кететініміз шаруамыз жоқ та. Сондықтан ол неге? Біз қазіргі осы топ құрғандарымызда бірінші не істейміз? Садақа беріп, қатын құрамып отырмын, бірінші біз оң жағымызға беріп жатырмыз. Сосын аруаққа сол жағымызға беріп жатырмыз. Ол садақамыз мінекей. Ол оң қол, сол қолың екеуің ашық болсын деген де. Қолдарың жұмып болмаңдар деген. Мен ашып та жібермеңдер деген. Екі ортасын ұстаңдар деген де. Міне, біз осылай қазір оң солымызды, өзімізді қол екіс тағдырымызды тазарту арқылы артымыздағы әруаққа қуат қосып жатырмыз. Артымызға беріп жатырмыз. Бірақ алдымызға беріп жатқандар санаулақ. Ол біз алдымызға бере бастаған кезде біздің арамыздан ғалымдар шығады. Біздің арамыздан ақындар шығады. Біздің арамыздан небір мына кино түсіру өнердің мамандары шығады. Біздің арамыздан физиктер шығады. Біздің арамыздан есеп математиктер шығады. Міне біз оның бәрі деген ол болашақтан хабар арқылы болашаққа жалған. Ол сен болашақтан маңдай көз арқылы келген хабарды сен таратпайтын болсаң, оны жауып қоятын болсаң, сен де оны былай деген Алланың елшісі. Кімге ғылым беріліп, оны таратпаса деген, ол бір қазына сарайдың кілтін алып саран, соны құлттап қойып, кілтін қалтасына салып берген. Міне,
Қазір осындай жағдай болады. Біздің анау ақ құл сұңқар дейді, осы арамызда ашылды. Кезінде бат арқылы ол таралды. Сөз ғой енді. Ақылды сөз таратты. Одан кейін қазір маңдай көзі ашылып, көбісі маңдай көзі ашылып, қазір соған жеткен кезде ол білгіш болып кетеді де, там тұрыс үндемейді. Мұның бәрі мен жұрт пайдаланып кетеді, айтпайды, таратпайды. Сөйтіп мына мен мына үлкен әйелді сонан құлады. Түс көріп атсам дейсің. Көріп атырмын ғой дейді. Маған да айтпайды. Бір Құранға тұрғанына мәз болады. Сосын кейіннен енді сен оны бұны тарату керек қой деген осыны мен қасымдағы шәкірттерге осыны істете алмадым. Сонан кейін солар құлатып алдым. Енді мында келіп қазір осы тағы осындай жағдай басталды ғой. Сол басталған кезінде енді сондай дәреже жеткен алдың қатарға барларың бәрі өзіне тоқтақ болады да. Ерінет. Сол ана шындықты хабарды жеткізу отырған. Мейлі ол дұрыс болсын, мейлі бұрыс болсын, жамандықтың алдын қарау. Біз мысалы Елбасы Назарбаев туралы шындықты хабарладық қой. Біз оны жаман болсын деп айтқан жоқпыз ғой. Егер де сонымен шын анада жағдай жататын болса, халық ниеттеніп кешірдік Алла Тағала сол бізге Нұрсұлтанның жанын өзіне қайтып бер, арамызға келсін, өзің ісін тәуесін десе, онда біз халық тез түзелеміз мынадан гөрі. Қазір мына Алла сапырандан гөрі. Біз қайттан я кезіріп кеңесші болады ғой енді. Халыққа өзінің қаражатымен қосып, мына халық рухын дұрыстап кеткен, онан артық не болатыны? Ал оны көріп біз соның орнына жоя кетіндей ол өліп қалса екен, көніп қалсаң бәрі түзеледі. Осының бәрі ақымақтық. Бұл өйткені біздің өзіміздің ағайынымыз, өзіміздің бауырымыз, ертең сол Нұрсұлтан біреуінің балаң болып келеді. Міне. Жақсы, қорытындысыз. Қорытындысыз. Қазіргі мына үлкен аласам қиямет мезгілі басталды. Қиямет мезгілі оның жауабы басталды. Басталған біраз уақыт болды. Енді ағайындар, мейлің қажет етсең де етпесең де Құдайдан түскен хабарлармен жүрмейтін болсаңдар, бәрі бастарыңа ол азап келеді. Өз тұқымдарыңа, өсіп отқан ұрпақтарыңа, өздерің мына көк құрақтарыңа өздерің зиян тіретіні, әсіресе үлкендер жағы. Мейлі мына ел билеушілер, сендер қажет етсеңдер де етпесеңдер де Құдай өзінің үкімін орындайды. Сендер бірінен соң бір ай сайын ел билік ауыс, ай сайын жаңғыртын шығарсаңдар да оның берекеті болмайды. Өйткені Алла Тағала осындай табиғатпен апаттарын бізді сынай береді. Мейлі сендер мына ақын жазушылар, сендер қажет етсеңдер де етпесеңдер де Құдай өзінің үкімін түсіріп атыр. Анау жүрген қойшыдан ертең физик шығарады. Анау жүрген солтын талада жүрген түк білмейтін оқымағаннан ертең сендерден артық ақын жазу шығарады. Мен ол сосын сендер онан масқара боласыңдар. Енді сендер қажет етсеңдер де етпесеңдер де мынау прокурор, соттар, қазір сендер бәрін заң жаттап алып, біз әділдік құрандың мына әділеттілікті ертең бәрі Құдайдың өзі қалыптастырады. Ол сендерден де әділеттілік халық өзі сұрайтын болады. Сендер мына кешегі осы құдалаған оқығың келмеді, дінді меңгергілерің келмеді, соған келіп тіктеп тіреледі, халықтың арасында масқара болатын жағдайға жеттіңдер. Енді сендер қажет етсеңдер де етпесеңдер де масхабшы, дінші, мейлі тарихатшы, сендер мінекей халық қазір оянып жатыр. Халық рух деген жан дегенді өзінің өмір туралы хабары арылып шындық келтіріп жатыр. Сендерден әлдеқайда біздің шәкірттерім биік болып халыққа сол арқылы қуат қосылғаннан кейін сендер тағы далада қаласыңдар, сонымен бірге мазаққа айналасыңдар, онымен бірге өздерің сол айтқан сөздеріңдерің тәубе келмесіндер. Сендер әр уақыт осы уақытқа мазақ қылыңдар, халықты осы өзінің ата дәстүрінен ажыраттыңдар, соны сендер жауабында аласыңдар, мұның да арты үлкен зұлымдыққа ұшырайсыңдар. Мінекей осыны ескеріңіздер. Сонан кейін міне қазір қарапайым халықтың арасында жүр, мына қызыңды көшеге шалбармен шығарып жібердің, жалаң басын, сен қажет етсең де етпесең де сол сенің қызыңның тағдырын Алла Тағала түзейді. Оны қалай түзейді? Мүмкін өмірін жасын қиыбы мүмкін, мүмкін азап беру мүмкін. Сенің ұлыңа да осындай жағдай келеді. Мінекей бұдан ешкім қашып құтыла алмайды. Біз мосан деп тірелдік. Сондықтан біз қажет етсек те қажет етпесек те Құдайсыз қорай сынбайды деген, біз соған әлемге соған танымал болатын келеміз. Біздің әлеуметтік тобымыз өседі. Осыны танымалданып біз қажет етсек те етпесек те орыстарға қыспақ ертең түседі. Орыстар ізіне бастайды. Бүкіл орыс халқы келіп біздің ата бабаларымызды олар өздеріне кәрі меншікте болады. Мой дед, мой дяда, мой батя деп келіп зираттап, ол 150 миллион орыс мінекей біздерге ақыл айтып, сен соғасын мына масқапшы сендердің беттеріне орыстар түкіретін болады. Өйткені олар исламды әлемге таратушы халық болады. Мінекей осыған деп тірелдік. Осындай мазақ болмай тұрған кезде, осындай дәреже жетпей тұрған кезде біз әлде де мына
қорша айтқанда сор извини унати, мына үйдегі қоқысты сыртқа шығармауымыз керек. Біз қазақ өзіміз бірлігімізді сақтап, біз осы қателіктеріміз біріміз деп қайта жасырып көп деген нәрселерді ол тарихтан жоғалтып жіберуге дұрыстап, мына ата-бабаларының аруақтарын көтеруіміз керек. Мына қазіргі бізге ең бірінші тұрған ар-ұят туралы бізге заң керек қалайда. Қазақтың ата-дәстүрімен оған тыйым салынбау керек. Әуле әмбелердің басын жеке меншік қылғаны доғарту керек та, әуле әмбелердің басына рухани полицейлер қою керек. Бұрынғы парктор сияқты әрбір әкімнің қасына рухани жетекші, көмекші, мына ата-дәстүрін бақылаушы болу керек. Сонда ғана біз ең мына әлемге тез уақытта ғана мына Құдайдан өгізде жауап келеді. Жердің қазына байлықтары ашылады, небір қуат көздері ашылады, мына табиғатымыз дұрысталады. Біз әлемге мына ешқандай қарыз емес деп, біз әлемге қарыз беретін халыққа айналамыз тез арада. Осыған енді ойланайық ағайындар. Әмін, солай болсын.